Малды сойып, реттеп қойдыңдар ма? Сол, иә, бәрін сойып, бәрін дайындап қойдық қой. Аяқтарын ұйытып, бәрін Иә. пісіріп, реттеп. Бас сирағын. Көрсетші маған, давай. Жүрсе, міне ғой, жатам. Кәдімгідей сойып, бауыздап, реттедің ғой бәрін? Иә, міне тұр ғой. Пісіп тұр ма? Пісіп тұр. Ашып көрейін кәні. Ой, міне. Ой, мынау, нағашы, сен не біле, адамға сенбейсің ба? Е, өйстіп жасап қойдыңдар ма, не? Иә. Кәні, ашайық та. Ашайық, ашайық, ашайық. Ой, өлтіріп кәдімгідей. Жатам, нағашы. Өзің сойып, өзің реттедің ба? Ай, жоқ, ей. Ха. Қазақ гриль ғой. А, Қазақ грильден алдың ба? Міне ғой. Е, қасында жаңа өзінің соустары бар десе, иә. Ой, бәрі бар, нағашы, қазір көрсең ғой. Мынау перчаткаңыз. Е, кәдімгі тұздықтарымен, күріштерімен, иә. Кәдімгі бір үлкен қой да, иә, Қазақ грильдің үлкен қойы. Жете ма бұл 20 адамға? Бұл жетеді. Қазір мен бұны шашу керек. Шашу керек. О, Өзің міне. жақсылап шашу Бай. керек.